Эндерсен айткәндә, менә китү мен хәзер 14 елдан артып киткән вакыт. 14 ел буена мен айына 2-шәр мәртәбә кайта идем мин чалыга. Бойшакта ешарақта тұры келе, мен бір вақты да шалдына ұнатқан жоқ, ұната да алмен. Ешен дегенде, менім ұзын көмірім, зор көмірінің зор әліші мұнда өтті. Дәресің еткенде, институтын өптіргенден соң, мен мұнда еш жігіт боларақ, еш специалист боларақ, келдім шалуға, әшті башладым Кавказ энергостройда. Ұнары кеттен, Комсомол да болды, партиясы да болды. Аннан соң енді міне мэрда болып істедім 9 жылға жақын. Мен бит мұндағы кісілер бүлі бірге өскен. Мен оларын нықлап білем. Олар да мені білелер. Мен мұнда қойтқанда өзім тегі туған ауылға қойтқан шықылы сізе. Сонын сен мен ашалы бір уақытыда тегі шет шахар болмады, болашақ та тұрды. Кім білә, бәлкім теге қартайып, біткен бақыттарда мұнда қайтып, бұл жерлікті яшармын деп ойлаймын мен. Сіз енді мына Рафхат Закиевич, «Справедливый Россия», «Ғадел Россия» фиркасында зор орын тұттыңыз. Заманында бұл фирка білән, мына қазіргі уақытта бұл фирка білән қызметташылығыңыз бар ма? Жоқ, бүгінгі күнде жоқ. Дейшен дегенде, башланған уақытта фикерлер екінші еді. Фикерлер екінші еді, біз енді теге Миронов, Сергей Михайлович бізге сүйіпті қораған болды, енді бітін біздің программыны да жеткерген болды. Ну, тұра бара, мен енді теге бірінші кімдігіне түгіл бүтінді ол политика системасында. Сол үшін көріп тұрды менді мен, бұл қайдыр, нықлап айткенде, мен ойлағанша бармадым. Мен ойлағанша бармағаш, мен өзімнің фикіріне өзгерттім деп айтпаймын. Іштесіңдер, олар үші, не қадірші олар, сол қадір ішесіңдер. Партиялар бары керек енді ол. Бір ойлағанда мында тіге гіл критика, гіл оппозиционный характер мәңгіне яшап болмайды. Қойшақта тіге бүтін халыққа ұшаған нендедір законнар, проектлар. Мен қаршы болам деп кіне тұрмышынан парсам бар мен. Қойады біргелешіп, бірге фикірлешіп, халық тұғында ұлап ешәрі керек. Мен мұна шу моментлар мен ашамады, мен әйттім, жаздым заявлене, кеттім мен әнді. Өзіме берген бұлда менде сөз. Бір нендей бүтін политика, мұнашыл партиялар бұлан бейленмеске, қайыр білсінің яқшы яқтары да бар, қайыр білсінің нашар яқтары да бар. Менімше, нендейгіне партия болмасын, нешегіне болмасын партиялар. Ағал бүтінесі қол тұрында ұдаға дейінші. Фикірден тұрдыша барға мұшты. Мәне көп фикірден ақылысын сөйдап алу қалғарқы артында. Сіз бетен мұна Рафхат Афанды Федерация шурасында Татарстан өкілі сенатор болдығыз, шулай оқ Рязан үлкесінден де сенатор болдығыз енді. Мұна шушы Кремльді әшіліген уақытларда енді ғымымен Русияда мұна республикаларға айырым алғанда Татарстанға айырым мүнәсәбәт мұна тискәрі саясат деп әйтек мен даны сіздіңіз ме? Мен алай деп айтамын. Айырым кішілер бәлкім шығылданғандардыр. Мен өзім теге емұшақ болмағаннан өзімді мен кішілік кішілік деп айтамын. Сонда сен теге жетіре керек. Фәлсәфи қарадым мен бұл бүтін моментларға. Кіші айтыр ол. Менің да фикірім бар. Бір кіші айткеннен ол әдетте бүтін халық айткен деген сөз түгіл. Сонда сен менімше, мен бір уақытта да деген кіші айткенде обижацияда етмедім, обижация етерге и не смог болдыра алмадым мен. Мен түрліше ойлап қарадым. Не үшін мен ашылай, например, кімдедір бетінде мен өпкелерге тиіш, әйбет. Өпкелер тұры келмей, бірнеше де тұры келмей, тағы бір мәрте айтасып,
Мин самодостаточный кеше. Деп санам үземне. Өзі мен кіші фикірі, де ұляп шығаға фикірлер шын болмаған, дұрыс болмаған фикірлерге мен ұляп татырмен, керекті түгіл, алардан башқа яшеймін. Мына бетіне сіздің шушы тұрмашығыз бір қатар белгілі. Мына қазіргі Татарстан жетекшілер білен ілімтелеріңіз бар ма? Бар. Рұстан Нұрғанес білен шарашқанда, құрышкенде, сүйлешеміз. Үйдейді, не қойтпейсің, не қырмейсің, мәтін мәселесі болмағасы не сәштеп беремін мәне біт. Бәрі мәселе келіп шыға, күш шықса, мен кіріп шығармын бәлкім. Бұл ұйларым бар, бір барып қойтырға, сілешіп қойтырға, бір әсе сұрамышы. Дұрсың еткенде, біре менден нендер бәрекегіне болыштық керек болса, мен әзір. Бұл әсе бұл нормальный отношение. Сіз мына заманында енді жырға, музыкаға ғашық хаким кіші едіңіз. Мына Мәскеуде уақытта енді шушы мына музыкада, баянда, жырларға уақыт таба аласыз ма? Мен өткенде теге яңалықты ярата тұрған кіші болғаш, современный яңалықты ярата тұрған болғаш, мен баяндарда да теге нендей өзгерістер бар, мен оны бітіресін біліп тұрдым. Егер өзгертіп тұрдым мен инструментларымды, осы біріншісі. Екіншіден, Гнесинкадан кафедра баянадан менімен ба келгендері жігіттер. Декарны келді, давай Ресей көлемінде, давай Ресей көлемінде үштірік федерацию баянистов деген формула. Бұдан ұставында яздық, бүтін нәсерлерінде бұлдырып тірі яздық дейсім келе, ол проект пока деге, ну, үшілі біз әрі ғар үстінде. Бәлкім туар, бұлар мен айтар, давай, сіз президент болғыз, бізге бірашынды кіші керек, ну, мен біраз деге музыкаларын ағаш, олар бұлар мен деге ауыр болмастық дейп өлем. Бару шол фикір бұрасы яшейбіз әрі. Рафхат әфенді, мына Шалды халқыда енді, Қазан халқыда, ғымымен Татарстан, шетте яшаушы татарлар, сіздің бүгінгі уақытта не білен мәшғул болуғыз білен енді нықлап қызықтыналар, мына бір жүмле айта аласыз ма? Сіз бүгін не білен мәшғул шілесіз? Йоқ, біріншіден, мына бұл президент федерации, оның іші бик көп, бик көп. Бізде, біздің составта қазір 53 регион. 53 регион. Анда іші бар, жетерлік. Аннан соң бүгінгі күні мына біз банкта отырамыз, Камский горизонт, мен оның председателінің наблюдательный советі.